Сен басқаларының өміріне қарайсың. Қымбат көлік, еркін өмір, көп ақша, Инстаграмдағы тамаша өмір. Сен де сол адамдар сияқты өміріңді өзгерткің келеді. Бірақ сен бастайсың, соңына дейін бармайсың. Мотивация келеді, кейін жоғалады. Білесің бе неге? Бүгін сен нақты себебін білесің. Сондықтан видеоны соңына дейін көр және каналға жазыл. Бұл контент сен үшін. Себебі проблема сенің ойлау жүйеңде. Сенің миың жылдар бойы бір программаға үйреніп қалған. Сол программа сені қайта-қайта бұрынғы өмірге тартады. Сенің миыңда көрінбейтін бір нәрсе бар. Оның аты парадигма. Осы туралы Боб Проктор көп айтады. Парадигма бұл сенің автоматты ойлау бағдарламаң. Мен қанша ақша таба аламын? Мен үшін мүмкін бе, әлде мүмкін емес пе? Осы сұрақтарға жауап беретін ішкі автопилот. Сен оны байқамайсың, бірақ ол автомат сияқты жұмыс істейді. Сен таңертең қалай тұрасың, қалай сөйлейсің, қалай ойлайсың, бәрі программа. Мүмкін біреу саған айтқан: ақша табу қиын, бизнес қауіпті, ақша қиын келеді, қарапайым өмір сүр. Уақыт өте келе сен осыны шындық деп қабылдадың. Солай сенің парадигмаң құрылды. Енді сен басқа өмірді қалаған кезде ішіңде бір дауыс: қолыңнан келмейді, сен лайықты емессің деп тоқтатып тұрады. Сондықтан адамдардың көбісі өмірін өзгерте алмайды. Адамдар видео көреді, мотивация тыңдайды, кітап оқиды. Бірақ бірнеше күннен кейін қайта бұрынғы өміріне оралады. Неге? Себебі сана өзгермей, нәтиже өзгермейді. Сен саналы түрде бай болғың келуі мүмкін, бірақ ішкі программаң кедейлікке үйренсе, сен өзіңді өзің тоқтатасың. Боб Проктор парадигманы жай ғана ой деп түсіндірмеген. Ол адамның бүкіл өмірін басқарып тұрған ішкі система екенін айтқан. Парадигманы терең түсіну үшін оны 3 қабатпен қарауға болады. Бірінші — ойлау қабаты. Екінші — эмоция қабаты. Үшінші — автомат қабаты. Адам ойлау қабатында бәрін түсінеді. Медитация пайдалы. Ақша табуға болады. Өзгеру керек. Ерте тұру жақсы. Осы деңгейде бәрі түсінікті сияқты. Бірақ проблема мынада: түсіну өзгеру емес. Көп адам өмір бойы бәрін түсініп өтеді, бірақ өмір өзгермейді. Енді екінші — эмоция қабатымен. Мен бай болғым келеді дейсің, бірақ ішіңде ақша қауіпті, байлық адамды бұзады. Осы жерде конфликт басталады. Сыртқы ой басқа, ішкі сезім басқа. Сол кезде адам әрекетке келгенде тоқтап қалады. Сен медитация жасағың келеді, бірақ ішіңде қарсылық бар. Сен өзгергің келеді, бірақ ішіңде белгісіз өмірден үрей бар. Сондықтан адамдар көп жағдайда білім жетпегеннен емес, ішкі эмоциялық блоктан тоқтайды. Үшінші қабат — сенің автопилотың. Сен күнде қалай ойлайсың, қалай сөйлейсің, қалай әрекет етесің, соның бәрі осы жерде сақталады. Мысалы, сен ойлау деңгейінде ертеңнен бастап өзгерем дейсің, бірақ автомат қабатта сенің ескі әдетің бар. Кейінге қалдыру, өз-өзіңе сенбеу, жарты жолда тоқтау. Сол үшін адам таңертең мотивациямен оянып, кешке қайта бұрынғы өміріне оралады. Өйткені автомат система оны қайта бұрынғы өміріне тартып әкетеді. Адамдардың көбі неге мен өзгере алмаймын деп өздерін кінәлайды. Бірақ мәселе әлсіздікте емес. Мәселе сенің жүйке системаң мен миың ескі режимге үйреніп қалған. Егер сен 10 жыл бойы өзіңе маған болмайды деп ойлаған болсаң, ол бір күні сенің мінезіңе айналады. Сосын сен оны менің характерім деп қабылдайсың. Бірақ бұл сенің шынайы болмысың емес, бұл программаланған реакция. Сондықтан Боб Проктор парадигма туралы өте көп айтқан. Өйткені адамның тағдырын көбіне білімі емес, автоматты әдеттері шешеді. Көп адам не істеу керек екенін біледі, бірақ істемейді. Өйткені білім бірінші қабатта тұр, ал өмірді үшінші қабат басқарып тұрады. Адам темекінің зиян екенін біледі, бірақ тастай алмайды. Ақша жинау керек екенін біледі, бірақ қайта жұмсап қояды.
Барлық адам ерте тұру пайдалы екенін біледі, бірақ күнде кеш жатады. Сосын олар жаңа өмір күтеді, бірақ ескі программа жаңа нәтиже бере алмайды. Сен махаббат қалауың мүмкін, бірақ ішкі санаң мен лайық емеспін деп тұрса, сен дұрыс адамды кездестірмейсің. Адам айтады, мен махаббат тапқым келеді, мен жақсы қарым-қатынас қалаймын, бұл саналы деңгей. Ал адамның ішкі дауысы былай дейді, мені бәрібір бір күні тастайды. Бұл ойлар әрдайым анық айтылмайды, көбіне олар сезім түрінде болады, сенімсіздік, күмән арқылы. Сондықтан жиі болатын сценарийлер, дұрыс емес адамдарды тарту, эмоционалды суық қарым-қатынастар. Сен дұрыс адамды көресің, бірақ жақындамайсың, өйткені ішкі деңгейде сен өзіңе сенбейсің. Сен жақындайсың, бірақ өзің бұзасың, өйткені ішкі жүйем бұл ұзаққа бармайды деп сенеді. Бұл механизмді алдағы видеоларда терең ашамыз. Боб Проктордың айтқан идеяның түбі өте терең. Адамның өмірін тағдыр емес, көбіне оның ішкі шектеулері басқарады. Адам ішінде байқамай, үлкен жетістік мен үшін емес, байлық қиындық әкеледі деген сенімдермен өмір сүрсе, ол жаңа мүмкіндік келгенде оны ұстап қала алмайды. Себебі сыртқы мүмкіндік өскенімен, ішкі қабылдау әлі ескі деңгейде қалып қояды. Сонда адам өзіне өзі кедергі жасайды. Бұл кейде еріншектік болып көрінеді, кейде адам бәрін кейінге қалдырады, бірақ мәселе адамның ішкі программасында. Көпшілік өзгеру дегенді тек әрекетпен байланыстырады, бірақ әрекеттің артында сана жатыр. Сана өзгермей, нәтиже ұзаққа өзгермейді. Сондықтан адамдардың көбі мотивациядан кейін қайта бұрынғы өміріне оралады. Өйткені олар жаңа нәтиже алуға тырысқанымен, ішкі болмысы әлі ескі өмірге байланған. Адам өзін қандай деңгейге лайық санаса, өмірде көбіне сол деңгейге қайта оралады. Сол себепті кей адамдарда мүмкіндік көп болса да, нәтиже аз. Ал кейбіреулер аз мүмкіндіктен де үлкен өмір құра алады. Көп адам бәрі бірден өзгергенін қалайды. Бүгін бастады, ертең нәтиже күтеді. Бірақ шынайы өзгеріс көзге бірден көрінбейді. Тамыр жердің астында ұзақ уақыт өседі. Тек содан кейін ғана ағаш сыртқа шығады. Адам санасы да дәл солай. Алдымен ішкі әлем өзгереді, сосын ғана өмір өзгере бастайды. Ең қиын нәрсе өзің туралы ескі түсінікті бұзу. Өйткені адам көп жағдайда шындықпен емес, өзі сеніп қалған шектеумен өмір сүреді. Сен қазір түсіндің, өміріңді парадигма басқарып тұр. Сенің табысыңды да, қорқынышыңды да, әдетіңді де. Тіпті неге қайта-қайта кейінге қалдыратыныңды да парадигма басқарып тұр. Егер өмірімізді парадигма басқарып тұрса, оны қалай бұзамыз? Ескі программаны қалай өшіреміз? Миды жаңа өмірге қалай үйретеміз? Келесі бөлімде біз дәл осыны ашамыз. Парадигманы бұзудың ең күшті әдістерін, ми неге қарсыласатынын және жаңа болмысты қалай құру керегін терең түсінеміз. Егер сен өз өміріңді шынымен өзгерткің келсе, келесі бөлімді өткізіп алма.